Кеш НТР каналында яңалықлар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгінгі шаралышының тәп темалары. Хәрбилернең яқты истәлегенә. Алар безнең өчен гел өчен геройлар булып һәм гел безнең колледжда укыган булып саналып. Түбәнкамда хәтер дивары ачылды. Белдерүләргә игътибар итмиләр. Қорши стартуға машиналар қымашаулы. Соклану шаралары күру мөхим. ОРВИ белән ауырышылар саны эпидемиологик бусаға шигіне яқынлаша. Ешлерге үш. Олар өзлерінің опытлары білән, бізің студентлар білән бұлшы ешеклер. Юғары сыйныф оқушыларын хам студентларыны оқша ешлерге ереттілер. Тұрмышның тіп қиметті ғойлі. Елғышы да, табышы да өзімнікі. Сынасан да, сындырма сен мені язмыш. Фырсат тапшыруының яңа шығарылышы. Хәрбилердің яқты истелігіне Түбәнкамда хәтер дивары ашылды. Мемориалда 16 солдатның фото суретті. Ирегетлер нефтхимиясы һәм нефт ішкерту клиетін тәмамлап шыққанлар. Олар біздің ғұрур студентларыбыз дей педагоглар. Ешлер ісі қоқарманларының батырлығына сұқлана. Бұл хақта алдағы материалда. Говорил, что если придет повестка, скрываться, прятаться не буду. Пойду, значит, родина зовет. Считал, что значит его долг там быть. Артем Раменский шулай ішлейді. Шоқыру қағазы келгеш ватанны соқларға кетті. Тұрмыш іптеші ике бола білен қола. Олысына 6 еш кішкінесінен 10 күн гіне бола. 10 ай қызмет иткеннен сын қойғылы хабар келіп ирішен. Ири батырлар шехалек бола. Эйбірлерін ғойле қадырлеп соқлы. Харбинің фотосуреті нефт химиясы хам нефт шкерту күлетінің хәтір стенасында да орын алған. Біздің үшін ант иткен кішілер, біздің соқлыйбыз деп, біздің Россия болсын үшін бірге, достату яшар үшін. Бұларға бек зор рахмет, бұл Украинада служиткен кішілер. Оларға бек зор рахмет, біз өзі біздің сөздері біз нендей енді біз. Рахмет, рахмет. Біз аларын гүл уважай тұрайтыз. Ефрейтер сержант рядовой. Мемориалда 16 солдатның фото суреті. Ерегетлер нефт химиясы һәм нефт шкерту күлетін тәмамлағандар. Хәрбилердің барысы да махсус операцияда қатнашқан. Алар біздің үшін гүл үшін геройлар болып, һәм гүл біздің колледжда оқыған болып санала. Біз аларны гүл истегіне тұтыр, біз енді аларға бек зор рахмет. Хәтер стенасы нефт химиясы һәм нефт шкерту күлетін де орын алған. Олар біздің ғұрур студентларыбыз дей педагоглар. Ешлер ісе қоқарманларының батырлығына сұқлана. Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықтары. Түбәнкамда ОРВИ білен ауырушылар соны ортқан ұзған отнада 1600-ге яқын ұшырақ тіркелген. Бұл декабрының бірінші 7 күні білен шауыртырғанда 6%-қа көбірек деп білдірді Роспотребнадзорның территориал бөлігі жетекшісі Рүстем Изиатуллин. Шәһәрдә грипп йоқтырушылар да бар, әлігі диагноз 35 кішіге қойылған. Ұзған отнада коронавирусның 93 ұшырағы ашықланған. Рүстем Изиатуллин әйтуінше, кескін респиратор вирус инфекциясы білен ауырушылар соны эпидемиологик бусаға шигіне яқынлаша. Роспотребнадзор жетекшісі түбәнкамларға профилактик шараларының мүхімлігі һәм грипқа қоршы вакцинация турында іске түшірді. Озған тәулікте Түбәнкам урамнарын қордан шестартырға бірінші сменада 28, екіншісінде 15 бірәмлік техника шықты. Комнальшыларының тулы көлемді үшлеуіне юл бойында қолдырылған машиналар қымашаулы. Иші голларында да шулық хәл көзетілі, юғайсы автомобиль хужаларын олдан кесетелер, подъездларға бүлдірулер әліп қоялар. Тек қой бір шоферлар әлігі мағлюметке құлақ салмай. Біздің жиыстырушылар подъездларда бүлдірулер қоялар, шул бүлдірулеріне күн сайын ектейбар білен қарап, тілеген вақытта біздің дворниклар көрсеткен вақытта машиналарызды алсағыз дейді. Чөнки барыз ішінде мотор, шиста дворлар болар еді ол вақытта. Бірақ дейтем сізге өтініп, әр біріңіз шыққан вақыттан, кірген вақыттан подъездға білдіру тақталарына ективар етсегіз дейді. И сол вақытта біздің дворникларында көңілләрі болар еді, дәртләніп, дәртләніп, шілерлер еді алар. Әр вақытта шиста дворлар болар еді бізде.
Қозан қонақлары Түвенкамда бүгін Квантория музегінде ешлерге іш проектін тәқдим ету шара созды. Оқуға зиян кетірмеше юғары сынып оқушылары қам студентларға неше оқшы ешлерге бұла. Нәрседен бошларға нинди вакансилер бар. Республиканың студентлар штабы векілері шул хақта сөйледі. Үш рашуда 250-ге яқын кіші қотнашты, шулар орасында іш тәқдим етушілерді болды. Ешлер оларға өзлерін қызықсындырған сұроларында бере алды. Бүгін біздің шағырға қазаннан студентлар келді. Олар оқу білен реттен өзлеріне жетерлік оқшада ішілелер. Хәм олар өзлерінің опытлары білен біздің студентлар білен бұл шешеклер. Бүгін кванториумға біз жетігі тілегі болған, ішілерге тілегі болған студентларына түрлі колледжлардан шулайық юғары сыйныф оқушыларында шақырдық. Хәм олар енді оқуға зиян етмешегіне неше кетіп оқша ішілерге мүмкін болғанын үйренешекілер. Сізнің дәсілер еңалықларығыз, ұртақлашыр қабірлерігіз болса, шалтыратығыз, езіғыз, келегіз бізнің WhatsApp номері 8-917-973-077. Туған яхам Нижнекамская правда газеталарына тошламалы бейеден йозыла оласыз. 14 декабрға қадар шәхәр хам районның элемті бөліклерінде йозылу 10 күнлігі ұздырыла. Әлігі акция борышында 2024 елінің бірінші ортысына тотар басмасын 664 сумға олдыры болашақ. Хәйриешілік ердемі көрсетірге тілек білдірушілер ішінде міне деген мүмкінлік. Это востребование или на адрес? На адрес. На адрес. Ага, на полгода, да? На полгода. Уақытлы матбуғатыны бірде қалдырмейбіз. Республика басмаларынан тыш өзіміздікілерінің де дойыми ұқыбыздай Сидиқовлар ғойлесі. Бүгін де олар газета журналарға йозыларға келген. 80-ші елдонның бұйырды бөйтінді біз Ленинский правды еді башты. Анары сын Ленин ұрларына еленді. Анары туған яқ. Өзіміздің ғырайым газетісі бөйтінді олар. Анарысын де біз шинне таштағыз бізге Нижнекамский шиннік нұр. Анарысын Чулман. Үстеуіне 14 декабрға қадар тошламалы бейе ғамәлді. Әлгі акция барышында 2024 жылының бірінші ортасына тотар басмасын 664 сумға алдырып бұла. Мұннан тыш яқынларыбыз сізнің үшін марафоны дәуам ете. Хәйрешілік ердемі көрсетерге тілек білдірушілер үшін міне деген мүмкінлік. Ғадетте ішінде біздің акциялар дәуам ете. Үлкендерге ярдәм итегез, яқынларығызға ярдәм итегез, бөлек ясағыз деген акциялар бола бит инде. Монда үлкен туғанларға, әтиәнилерге, пенсионерларға ярдәм итер йөзіннән инде аларға бөлек туған яққа яздырға мүмкін. Алар маға бик шат болырлар. Актив оқушылар орасында призларда ойнату қаралған. Мұның үшін Туған Я газетісіна һәм Татмеди шығарушы бір журналға йозыларға керек. Квитанциясының көшірмесін Қозан шәһәрінің декабристлар ұрамы 2 яки экранда көрсетілген электрон адресқа юларға керек. Өзіңіздің телефон номерін һәм акция деп язып құйырға ұнатмағыз. Призлар 2024 жылының 8 февралінде ойнатылашақ. Гүлия Нығматуллина, Рафаэль Рақипов, НТР Еңалықлары. Яңалықлардан соң фырсат тапшыру эфирға шыға біздің ижат түркімі Ғимрановлар ғойлесінде қонақта болды. Олар үшін бұйылғы ел төгерек даталарға бой. Радис білен Лилияның фарфор тойлары, өзлерінің де юбилейлары. Қызларына 20 яш толған, ұллары паспорт алған. Ғойле тотар халқының ғырып ғадетлерін өтеп яши. Қырен ошларын өткерелер барлық туғаннар сабан тойға қойталар. Біздің ижат түркіміне бәхетлі ғойле құруының сыры білен ортақлаштылар. Тапшыруыны қорамай қалмағыз. Ғымыр деген ұзын елден атлап барам. Шотлықлар да, біршулар да бізге тоныш. Елғышы да, табышы да өзімнікі. Сынасаң да, сындырма сен мені язмыш. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрме қалсағыз, бізнің топшыру кешкі 11-де, әміртенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінге мұнашылар күңілі һәм пайдалы. Кешілер сізге. Thank you.